Хей, бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Адлай достар. Бүгінгі видеода біз деген бақаны алдап West Players'қа кіріп кететін боламыз. Ал сендер болсаңдар лайк басып, комментария жазып кетіңдер. Ал ондай болса біз видеоға кеттік достар. Достар, бақа бізге запрос жіберіп қойды. Қазір шақырған күтеміз. Мені шақырды. Микро қоспаймыз ғой біздер деген. Чё там? Чё там? Микро бар ма? Микро қоспаймыз ғой. Алло, микро бар ма, брат? Микро жоқ. Микро жоқ деп жазайық ше. Ей, шықпай кетті. Микро бар ма деме? Микро. Ей, микро. Брат, ойнайсың ба? Бәрі біткеннен кейін кірген. Ей. Ё-моё, достар, бас шығып кеткенсің ғой. Микро бар ма деме? Микро жоқ. Бро, микро бар ма? Микро жоқ. Правила айт деп жазайықшы. Правиланы білеміз деген. Үш рет болу керек. Валчара мен Антонио болмайды айтпақшы. Білеміз ғой правиланы. Сұрақ бар қандай білмейтін адам ұқсап ше. Правила айт. Правила. Валчара мен Антонио қойға болмайды пассивный навыкқа. Сосын активныйге тек Алок пен Тацияны қой. Ережесі 3 ретпен өтесің ғой, брат. Болды. Не жасақ болады достар да? Комната ашам ғой, аз күте тұр сәл. Не жазамыз? Адамдар, вот ештеңе жазбай қойшы. Адамдар қасында бар деп жаздым. Навык ұрлап алайық. Айырып аламыз. Оның орнына. Андай бұрынғы скальдер сияқты оны деген істеңе алшы. Енді бақаның не шыққанын күтеміз комната. Менде микро жоқ достар, ананың сөздерін бәрін естіп отырамын, бірақ ол мені естімейді, короче. Тез-тез ақша болар еді. Айтпақшы, менде ультиматум, білеміз ғой. Микро жаққа қайтып істедік. Менде сәл-сәл лагать етіп жатыр, бро, сәл күте тұр. Тілсіз, бақан пранк қалдырып жүрді. Комната ашты достар. Короче, комнатаға кірдік. Енді бақаны айырып тастайтын боламыз. Қазір ол мен екенін біле ма десей. Ал тоқтап тұрайықшы. Болды, кеттік. Кеттік, болды. Айырып тастайықшы сразу. Ол неғып тұр? Айырып тастаймыз, қараңдар да. Мә. О, мә. Болды ғой, короче. Ойнамасалай, бауырым. Достар, мен уже бір раунд алынып қалдым. Енді ұтылмастан алып тастау керек. Достар, сендер лайк басыңдаршы. Сендер лайк баспағаннан кейін ұтылып қалдым. Сендер лайк бассаңдар ұтып. Мынау қай жақта жүр? О, мына жақта пәсте екен. Мә, ой. Мә, ой. Мә, әні. Жатсай, родной. Достар, лайк бастыңдар ғой, білем ғой. Қуып кетейін ба? Көрем, айырып тастаймыз қыз. Қазір бір течка бах. Болды. Течка не дейді? Течка. Тачка да қызы. Мына жақпен келіп жатыр бұл. Уақыт созбай тез-тез барып быңқ. Ой. Мә, ей. Ой. Мә, болды. 58-дерім бер жегесің. Достар, қазір бақан 5-те 1 дәл осы сағатынан айырып тастау керек қой. Вообще ұтылмай ше. Қадап тастаймыз ғой. Дегенмен быңқ, болмаса мен бір деп. МП-мен ойнап. Деген о, тиген жоқ. Ей, қаяқтан ау? Не істеп жатыр? Атпай тұрайықшы. Афк ойнап жүр, атпай тұрайық. Болған шығар мүмкін. Бақпен. Баққа ұсталып қалса зор. Ұсталмаса бірақ норм болып тұр ғой. Қазір быңқ қой. Қақа қашшы, нюбмен ойнайықшы. Нюбпен әлі алған жоқпыз, ә? Мә. Ойш, мә. Ей. Қашады ғой бұлар да өйстіп, е. Қыпысын ішіп тастағансың ғой жажиммен. Бақаның жажима деген осы, короче. Мә. Мә, ей, мә, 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 болды ғой, короче. Көрдіңдер ма, достар, енді бір раунд алсам болды. Айырып тастаймыз ғой. Айырып, жүнін қайырып. Қазір барамыз, тез раш етсеміз де ұтып тастаймыз ғой. Қаяқтан енді? Ей, өйстіп раш ететін десең адамның настроениесін бұзады ғой. Қаяқта енді ол, ей? Достар, сәл пик болып жатқаны бар да, ей. Мә, ой. Ей. Көрдіңдер, достар, мен қатып қалып болмаса алып тастайтын жерім ғой. Қазір осы раундты айырамыз. Достар, лайк баспадыңдар ма әлі барлықтарың? Көріп отқан барлықтарың лайк басыңдаршы. Айырамыз сонда бақаны. Мә, ой. Ой. Ей, мен достар түсіндім, маған только раш ету керек. Бұл алсан дегенмен созып көтергенде созып атады да, сақат болып кете береді. Ал жақыннан атсаң созғанның пайдасы бар ма білмейді екенмін жә. Тез тез раш етіп тастау керек бұны. Қаяқта енді? Өйстіп күйдіреді ғой адам раш ететін. Мына жақта жүрмін. Ой. Өліп қалып жүрмегей. Тез тез қыпы толтырып алайықшы. Жауып тастаймыз, жауып тастаймыз. Ой, болды ғой, короче. Өлтіріп тастамаса болды. Өліп қалып жүрмекші артиллерия. Қазір өліп қалсақ бізге шанс болмай қалады. Шанс болады. Достар, менде 4 хит бар ғой. Қазір соңғысын тело алып тастай салатын шығармыз. Қолап жүріп атамыз, енді қашып баратыр. Ой, қоламаймыз ау. Үмітпен, үмітпен. Ой. Алты оқтықпен, давай, давай. Ей, мына жақта жүр ғой мынау, ей. Чита ешек бастесей. Чита емес ол. Читпен ойнамайды ғой, право чита дұрыс па? Достар, 4-4 қазір ұтылып қалып, пранкымыздың бат шығып жатпасын. Қазір осы раунд алып тастамасақ болмайды. Менде 4 хат бар ғой, тәу алып тастай салатын шығармын. Мә. Мә, ей, ей. Мә. Мә. Енді ол нағы өлмейді, мә, болды. Достар, осылай бақаны ұтып тастадық, короче. Достар, видеоға лайк басып, комментарий жазып отырамыз. Бро, микро қос, микро қоспасаң гильдияға кіргізбеймін. Алло. Кіргізесің ба гильдияға? Бля, Ескен. Ау. Пранк қой. Иә. Кіргізесің ба гильдияға? Кіргізем, кіргізем. Приглашение жіберсең. Ай, міне, болды. Ат жерім болды. Гильдиядамыз, достар, болды. Достар, сендер осы видеоға лайк басып, комментария жазып отырыңыздар. Достар, осымен біздің пранк видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар.